Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге Әлем арнасы. Бүгін біз сіздерге Франциядағы жасалған метеорит сөмке туралы айтатын боламыз. Видео басталмас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басыңыздар. Ал ендеше біз видеомызға кеттік. Бұл сөмкенің бағасы 40 мың евро, яғни 20 миллион теңге. Оның бағасы қандай метеорит қолданылғанына байланысты өзгереді. Кейбір жағдайларда бұдан да қымбат болуы мүмкін. Әрбір сөмке үшін метеорит жеке өндіріледі және сертификаты бар. Мысалы, Коперни веб-сайтында ұсынылған үлгі жерге 55 мың жыл бұрын түскен, 1968 жылы Францияның оңтүстігінде табылған. Бір сөмкені жасау үшін 6 апта қол жұмысы қажет. Сөмкенің өлшемі мен түсі сирек кездесетін материалдың жеке ерекшелігіне байланысты аздап өзгеруі мүмкін. Метеор сөмкесінің қанша данасы сатылып жатқаны белгісіз. Бірақ бренд бұл заттың талапқа сай сипатына байланысты қайтарылмайтынын ескертеді. Сөмкенің биіктігі 23 сантиметр, салмағы шамамен 1,8 килограмм. Бұл көптеген қарапайым сөмкенің салмағынан да жеңіл. Ал сіз бұл сөмкені алар ма едіңіз?